Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін мен сіздермен жеңіл тағамның, яғни қазан кебаптың рецебімен бөлісемін. Өте оңай, жасалу жолы да оңай деп ойлаймын. Және кешкі тағамға, ауызашарға дайындап көрсеңіздер болады. Неке көріп тұрғандарыңыздай картоп қосылған ет, яғни менің каналыма тіркеліп, лайк, комментарий жазып кетіңіздер. Неке қазір мен сіздерге осының қалай жасалу рецептін түсіндіремін. Алдымен мен сиыр етін алдым. Яғни өздеріңіз адам басына қарай жасайсыздар. Мен де жаңағыдай 4 адамға деп дайындадым. 3 штук жаңағыдай нені шашликті. Мінекей осындай кусок қылып кесіп аласыздар. Еттің арасында, яғни етке шашлик жасаған кезде май болған дұрыс. Менің етім шамалы майсыз болып қалды. Сіздер еттің арасына, яғни құйрық май ма, любой бір майды кусок қысып, ет сияқты, яғни шашлик сияқты қылып, солай алсаңыздар болады. Яғни солай алған өте дәмді. Менде май болмады, сол үшін тек қана қара еттен жасадым. Неке осындай үлкен кусок қылып кесіп алып, жаңағы шпажка келетін шашлик сияқты қылып, қатты прям үлкен де керек емес, орташа жарайды деп ойлаймын. Яғни етті орташа дайындап алған дұрыс деп ойлаймын. Міндетті түрде арасына май қосыңыздар, яғни май қосу керек. Осы еттерді сосын болғаннан кейін бәрін турап тұздап алсаңыздар болады. Менде тұздалған ет болғасын оны тұздамадым. Сол үшін сіздер оны тұздап, бұрыштап, не бір түрлі дәмдеуіш қоссаңыздар да болады, қалауларыңызға қарай. Мен осындай шпажкаға салдым. Яғни шпажка болғанда бұл ұзындау болып кетті. Шпажка жаңағы сушидің шпажкасы болғасын ұзындау. Өзінің арнайында пісіретін шпажкалар болады, сондай салсаңыздар болады. Менде осы сушиден қалған шпажка еді, соны салып жатырмын. Бұл яғни менің сковородкіме кішілеу болды ма, онша неғылмады. Сковородкіме үлкендеу болып кетті. Сол үшін бас жағын сындырып жібердім. Қуырған кезде ыңғайлы болу үшін. Неке осылай сіздерде шпажкаларыңызға осылай еттерді салып аласыз. Яғни ет, сосын содан кейін май саласыз, сосын тағы да ет, сосын май деп осылай еттеріңізді араластырып салып отырасыздар. Бір май, яғни бір ет қылып. Қатты етті де тақап жіберуге болмайды. Қазір қуырған кезде арасы піспей қалуы мүмкін де. Бірақ ұзағырақ бұқтырсаңыздар мүмкін етте піседі. Бірақ міндетті түрде арасына мүмкіндік болса май қосып жіберген дұрыс деп ойлаймын. Арасына еттен кейін май, сосын тағы да ет қылып араластырып отыру керек. Мен бар шпажкалардың бәріне салып алдым. Етім қаттылау болып еді шамалы. Соғысындықтан еріп үлгермегендіктен шамалы қаттылау болып жатыр. Мінекей осылай салып аламыз. Қарап тұрғандарыңызда еттердің бәрін шпажкамызға салып аламыз. Мінекей алдын ала сіздерде тұздап, бұрыштап, специя салып алыңыздар. Содан кейін барып не қылсаңыздар болады, осылай шашликтің ағашына дайындасаңыздар болады. Мінекей мен 4 штугын шығардым. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай. Бұларды енді етім менің тұзды ет болған соң ет неғылмадым. Қатты тұздап мариновкаға қоймадым, аш болып кетер деп. Бұрыш қостым и аздаған паприка қостым, яғни дәмдеуіш болсын деп. Бұрыштан кейін паприкаға азғантай сеуіп жібердім. Бұларды еттерді осылай неге таяққа, шпажкаға салмас бұрын сол кезде жасап аласыздар. Тұзда дәмдеуіштерді сеуіп аласыздар дегенім ғой. Осылай дайындап алдым. Мінекей тұз салмадым, етім тұзды. Мінекей осылай бәрін бұрыштарын септім, азғантай специя септім. Сосын қойып қойсаңыздар да болады. Қоймай бірден қуыра беруге де болады. Енді картоптарды бір келкі, барлығы бір келкі картоптарды турап, сыртын аршып алдым, яғни тураған жоқпын, барлығын аршып алдым. Сосын сковородкаға мінекей осылай жаңағы дайындаған етімізді екі жағын айналдырып қуырып аласыздар. Мінекей бұлай майға қолдарыңызды тықпаңыздар, күйіп қалуыңыздар мүмкін. Мүмкіндігінше жаңағыдай кішкентай болса, шпажкаларыңыз кішкентай болған ыңғайлы, сол кезде айналдыруға да ыңғайлы болады. Енді мен осылай салып алдым, мінекей айналдырдым қолыммен. Сіздер де абайлап не қыласыздар,
пісірген кезде майға тиіп кетпесін, саусақтарыңыз ысымай қайнап тұрған. Айналдырып, екі жағын бәрін айналдырып қуырып алдым. Қатты пістіріп не алған жоқпын, қазір оны бұқтырған кезде пісіреміз. Одан кейін жаңағы сыртын ашыған картоптарымызды қуырып жатырмыз. Сковородка қуырып, екі жағын да айналдырып, қызарғанша қуырып аламыз. Яғни екі бетін айналдырып отырып. Мен осылай картоптарымды азғантайлап қуырып алдым. Кезекпен кезек, картопым көп болды, сондықтан тек кезек осылай пісіріп алдым. Одан кейін қазанымызға, осылай таза қазанға мен ешқандай май құймадым. Құям десеңіздер, оны өздеріңіз қарайсыздар. Құрғақтау болып кетеді деп атсаңыздар, азғантай май құйсаңыздар да болады. Яғни бетіне азғантай май құйып жіберуге болады. Осылай картоптарымды салып алдым. Одан кейін бір бас жуаны турап, оны да осылай бетіне салдым. Яғни дәмі шығу үшін, жуанның дәмі жақсы шығады, сочный болып жақсы. Сол үшін бір бас жуаны алып, осы картоптың бетіне салдым, барлығын тегістеп, ыңғайлап. Содан кейін жаңағы етімізді сала бастаймыз бетіне. Осылай барлығын салып шығамыз. Еттерімізді осылай салып шықтым бетіне. Сосын бір стакан суды құйып жібердім. Айналдырып, бір стакан суды құйдым. Яғни етіміз бұқтырылып пісу үшін. Сосын азғантай картопымызға бір бас помидорды турап салып жібердім, дәмін шығарып тұру үшін. Көрдіңіздер, картопымыз бен етіміз, шашлығымыз дайын болды. Қалауларыңызша көк шөп сеуіп бетіне әрлеп жеуге болады. Менің видео каналыма тіркеліп, лайк, комментарий басып кетіңіздер, қоңыраушаны басып жіберіңіздер. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар, қоңыраушаны басып өздеріңізге сақтап қойыңыздар.